Бүгінгі сабақта біз серпімділік күшінің тарапынан жасалатын жұмысты анықтауға байланысты формуланы қорытып шығаруға тырысатын боламыз. Ол үшін бізге мысалдан көріп отырғанымыздай серппе берілген, серппенің бір ұшы бекітілген, екінші ұшы бос қойылған. Яғни осы бастапқы кездегі ұзындығы, мынау сары үзік сызықтармен берілген ұзындық, бұл серппенің қалыпты жағдайдағы ұзындығы. Біз осы серппеге белгілі бір F күш түсіре отырып, серппенің ұзындығын біраз қысқарттық. Осы жағдайдағы серпбеге түсірілген күштің қандай жұмыс жасайтындығын анықтау үшін біз келесідей графикті әдісті қолданып көрейік. Біздің бұл график серпбеге түсірілген F күштің осы серпбенің қандай қашықтыққа сығылғандығын білдіретін ара қашықтыққа тәуелді график болып есептелінеді. Енді осы графикті қолдана отырып, біз дененің жасаған жұмысын анықтауға тырысып көрейік. Мысалға біз айталық, осы серппе бастапқы кездегі ұзындығы бізге белгісіз, бірақ бұл серппені біз F күш түсірген кезде ол серппенің ұзындығы 10 метрге қысқарған болсын. Екінші бір сөзбен айтқанда, біздегі F күштің әсерінен ығысқан X ара қашықтықтың шамасы 10-ға тең. Енді ең бірінші біз алғашқыда бұл серппеміз 1 метр қашықтыққа жылжыған кезде, яғни 1 метрді мен осы біреу ара қашықтықты белгілеп алайын. Оған белгілі бір F күш әсер етті мына жерде. Енді ол күштің шамасын біз K көбейтілген X арқылы жазып қояйық. KX 1 болсын. Кейін біз бұл серппені 2 метрге дейін қысқартқан кезде ұзындығын, яғни бұл серппенің қысқаруы 2 метрге жеткен кезде әсер етуші F күштің шамасы да бізде, яғни ол күшті F күшіміз серпімділік күші болғандықтан оның шамасы K көбейтілген X арқылы анықталынады. K тұрақты шама, сондықтан бұған ешқандай индекс қоймаймыз. Ал X шамасының орнына X2 деп мысалға қояйық. Дәл осылай біз ұзындықты 10 метрге жеткізгенше әсер етуші күштің шамасы да арта береді. Оны біз неден байқаймыз? Оны Гук заңының формуласынан байқай аламыз. Гук заңының формуласына сәйкес әсер етуші күш ұзындықтың X ығысуына тура пропорционал. Яғни әсер етуші күш артқан кезде біздің жағдайымыздағы серппенің ығысуының ұзындығы да арта береді. Сол заңдылықты біз осы графиктен байқап отырмыз. Ұзындық артқан сайын бізде әсер етуші күштің шамасы да артып отыр. Мен бұл жердегі F күштің серпімділік күші екендігін ескере отырып, оны KX деп алып отырмын. Мына жерде минус таңбасын жазбағаным, серпімділік күші негізінде осы әсер етуші күшке қарама-қарсы бағытта әсер етеді. Ал біздің күшіміз алып отырған бұл серпімділік күшіне қарама-қарсы бағытта болғандықтан бұл жерде минус таңбасын қоймадық. Осылай біз 1 метр, 2 метр деп ары қарай арттыра бердік. Белгілі бір X0 деген мәнге жеткен кезде, яғни мысалға қарастырайық, 10 метр болсын, иә, X0-іміз. Осы X0 метр биіктікке жеткен кезде біздегі әсер ететін күштің шамасы да қандай да бір K көбейтілген X0 деген күшке артады. Енді осы тәуелділікті біз график түрінде сипаттап көрейік. Біздегі әсер етуші күш артқан сайын біздегі ара қашықтық та артып отыр. Сәйкес нүктелерді біз бір-біріне қосатын болсақ, бізде шамамен келесідей бір түзу сызық пайда болады. Енді осы сызықты біз X0 нүктесіне дейін жалғастырайық. Бізде көріп отырғанымыздай қандай да бір тік бұрышты үшбұрыш пайда болып тұр. Және де бұл біздегі пайда болған тік бұрышты үшбұрыш осы серппеге әсер етіп отырған F күштің тарапынан жасалатын жұмысты сипаттайды. Неге? Өйткені біз осы графикті жоғарыда көрсетілген мысалға негізделе отырып салған болатынбыз. Яғни жоғарыда көрсетілген заңдылықтар бізге серпбегі әсер етуші F күштің шамасы артқан сайын біздегі X шамасы, яғни біздің жағдайымыздағы серпбенің қандай ара қашықтыққа дейін сығылғандығы, осы X ара қашықтығы да арта беретіні. Осы заңдылыққа сүйене отырып міне график тұрғызып шықты. Графигіміз міне көріп отырған болса, ара қашықтық шамасы артқан сайын күштің шамасы да артып отыр, яғни біздегі мысалға сәйкес келіп тұр. Және де біз осы мысалдан тік төмен қарай түсіре отырып тік бұрышты үшбұрыш алдық. Енді осы жердегі біздегі пайда болған аумақ
Егер біз осы аумақтың ауданын есептер болсақ, сол аудан F күштің тарапынан жасалған жұмысқа тең болады. Енді тік бұрышты үшбұрыштың ауданы қалай есептелінеді, соған тоқталайық. Тік бұрышты үшбұрыштың ауданын есептеу үшін біз 2'den 1'ді көбейтетін едік оның 2 қабырғасына. Бірінші астыңғы қабырғасы, астыңғы қабырғасын біз x0 деп белгіледік. Яғни x0-ге көбейтеміз тік жатқан қабырғаны. Тік жатқан қабырғаның ұзындығын біз kx0 деп алдық. Көбейтеміз kx0-ге. Осы кезде бізде шығады 2'den 1 kx0'дың квадраты. Біздегі бұл пайда болған өрнек серіппеге әсер еткен күштің жұмысын білдіреді. Екінші бір тұрғыдан алып айтар болсақ, бұл серіппеге әсер етуші жұмыс біздің жағдайымыз үшін ол потенциалдық энергияны сипаттайды. Яғни серіппенің потенциалдық энергиясы бізде анықталады 2'den 1 kx0 квадрат деп анықталынады. Енді дәл бір шамаға тоқталатын болсақ, k бұл қатаңдық коэффициенті, x0 деп отырғанымыз біздің мысалдан көріп отырмыз, яғни серіппенің қандай ұзындыққа қысқарғандығын білдіреді. Немесе қандай ұзындыққа ұзарғанын да білдіреді. Ол енді қандай мысалды қарастырып отырғанымызға байланысты. Енді бұл формуланы біз интеграл шамасын қолдана отырып та анықтасақ болатын еді, бірақ ол біздерге қиынырақ болып кетеді. Сондықтан осы геометриялық әдісті қолдана отырып біз шығардық. Енді сан мәндерін беріп осы формула арқылы потенциалдық энергияны анықтап көрейік. Яғни осы серіппенің қатаңдық коэффициенті бізде 10-ға тең болған болсын. Және де мысалға x ара қашықтығымыз 10 метріміз, мысалға 5 метр болса, онда біз осы формуланы қолдана отырып дененің потенциалдық энергиясын оңай анықтап таба аламыз. Яғни 2'den 1 көбейтілген 10 көбейтілген 5'тің квадраты 25'ке тең. Осы жерден бізге шығатын еді 125 джоуль деген шама. Осымен біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Келесі сабақтарда осы серпімділік күшіне байланысты тағы да басқа да қызықты мысалдар қарастыратын боламыз.